Ақтөбедегі екі жігіттің өліміне қатысы бар деген күдікпен ұсталғандардың саны 10 адам болды. Олардың алтауы көлікпен басқа өңірге қашып бара жатқан жерінен ұсталды. Оқиға қаладағы түнгі клубтардың бірінде болғанын еске сала кетейік. Темір ауданынан Ақтөбеге қол күресінен жарысқа келген төрт жігіт ойын сауық кешеніне келеді. Сондағы күзетшілермен сөзге келіп артынша төбелеседі. 10 жігіт темірліктерді жабылып ұрып естерінен тандырады. Онымен қоймай 31 жастағы Амандық Құшкымбаев пен 27 жастағы Серік Төлеуовті пышақтап өлтіреді. Мәйіттерді екі көлікке тиеп өзен жағасына лақтырып кеткен. Өлі денелері бір күн бойы сол жерде жатқан. Қанды қылмыстың қалай болғаны түнгі клубтың бейне камерасына түсіп қалыпты. 10 күдіктінің кім екені сол арқылы анықталды. Ақтөбеден қашып кеткен 6 күзетші Ырғыз ауданы аумағында ұсталып облыс орталығына жеткізілді. Тергеу жүріп жатыр. Екі азаматты өлтірді деген күдікке ілінгендердің барлығын анықтады. Бұған дейін полиция аса ауыр қылмыс жасады деген 3 күдікті ұстаған болатын. Облыс орталығынан 400 шақырым жерде орналасқан елді мекендердің бірінде тағы 6 күдікті ұсталды. Осы дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 2-ші бөлігі 1-ші тармағымен кісі өлтіру дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде.